Баршаңа сәлем, достар! Бүгінгі бейнероликте сіздерге интернеттен Telegram бот арқылы қалай табыс табуға болатынын көрсетемін. Назарымызда майнинг, яғни сіздер бұл жаққа ақша сала отырып, күнделікті дивиденді майнинг ретінде табыс таба аласыздар. Бұл Telegram ботының сілтемесін бейнероликтің астында қалдырып кететін боламын. Бірінші кіресіздер және бұл жақта регистрация жасап керек емес, бірден Telegram аккаунт арқылы кіресіздер. Одан кейін бұл жаққа бізге ақша салу керек, яғни «Мне» деген басасыздар, перезарядка өтесіздер. Одан кейін мына жақта сеть ті таңдайсыздар, мысалы, TRC20 USDT арқылы осы брокер кошелегіне құятын боласыздар, копировать деп, и сіздің счетыңызға 3 доллар түсетін болады. Иә, достар, айта кетейін, минимальный пополнение 3 доллар. 3 доллар құйғаннан кейін сіздер мына жақта «Купить сейчас» деген түймені басасыздар и мына бірінші VIP 1 майнерді сіздер тегін түрде алатын боласыздар. Одан кейін «Мой» дегенге басып, мына жақта «Начать майнинг» деген басасыздар, и сіздерге күнделікті табыс алып келіп отыратын болады. Е, сіздерге 1 доллар 50 цент түсіп отырады. Мысалы, мен бір күндік табысым уже счетымда жатыр. Және де бұны шығару үшін мына жақта вебпен, яғни біз перевод жасайтын боламыз. «Все» деген басамын, «Подтверждать» деген түймені басамын, и біз сәтті ауыстырдық. Енді бұны, ақшаны шешу үшін бізге бірінші пароль ойлап табу керек. Жазып қоя салайық мына жаққа және де сақтайтын боламыз. Сақтағаннан кейін мына жаққа өзіміз адрес кошелегін қоямыз. BEP20 USDT, «Все» деген түймені басамын. Пароль безопасности қазір ғана ойлап таптық, соны осы жаққа енгіземін де, «Подтверждать» деген түймені басамын. Күте тұрамыз. Все, ақша сәтті шығарылды деп бізде көрсетіліп тұр, яғни біз бірінші күндік табысымызды алдық. Және де партнерская программа бар, ол үшін команда бөліміне өтіп қарай аласыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырып кетіңіздер. Келесі бейнероликте көріскенше!